Тыйым салынган вейптерді сатудың алғашқы дерегі Ақмола облысында тіркелді. Өткен айда ғана күшіне енген заңды елемеген кәсіпкер енді 700 мың теңгеден астам айыппұл арқалап, немесе 15 тәулікке дейін қамауға алынуы мүмкін. Адам денсаулығына зиянды өнімді сатумен айналысқан кәсіпкер Орал қаласында да ұсталған екен. Ол тыйым салынған тауарды жасөспірімге сатып жатқан жерінен қолға түсіпті. Айта кетейік, тура осыдан бір апта бұрын Алматы облысында құны 2 миллион теңге тұратын вейптер тәркіленген еді. Заңға пысқыра қараған пысықай оны WhatsApp желісі арқылы өткізбек болыпты. Полицейлер елімізде вейптерге тыйым салынған тағы да қайталап, заңға бағынбаған кәсіпкерлер қудаланатынын ескертіп отыр. Полиция департаменті бұған дейін осындай тауарларды сатумен айналысқан кәсіпкерлерді өз бизнестерін қайта бағдарлауға және заңды бұзбауға шақырады. Вейптерді өндіру, әкелу, сату және тарату енді 200 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл немесе 50 тәулікке дейін қамауға алу түріндегі қылмыстық жауапқа тартылады.